Шымкентте тағы бір ерекше спорттық сайыс өтті. Додаға спорт саңлақтары емес, әр салада табанды еңбек еткен ардагерлер қатысты. Қажымұқан атындағы орталық стадионда өткен халықаралық дәрежедегі волейбол турнирі мемлекет және қоғам қайраткері оңтүстік Қазақстан облысының құрметті азаматы ақын Қуаныш Төлеметовті еске алуға арналды. Бұл сайыс бұрынғыдан өзгерек. Дода ардагерлерді топ қуалап бәсеге арттыруға емес, өзара ынтымақты нығайтуға бастайды. Мұндай байқаулар Қазақтың бір туарылдарының өнегелі өмірін насихаттауға шақырады, дейді ардагерлер. Бұл енді елімізде спортты насихаттау, жастарды спортқа баулау осы үлкен осындай бір мақсатпен келдік. Бүгін мінекей осы жарысқа, халықаралық жарысқа Ресейден, Қырғыздан, Өзбекстаннан, Қазақстанның көптеген қалаларынан ардагерлер келіп отыр. Турнирге алтын уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге үлкен алғысын білдіремін. Қызықты, тартысты, бәрі керемет өтуде. Бүгінгі жарыста достық жеңбек. Жарысқа Ресей, Өзбекстан, Қырғызстан елдерінің ардагерлер командасы және Астана, Алматы, Тараз, Түркістан, Шымкент қалаларының волейболшылары қатысты. Жарысты жоғары деңгейде ұйымдастырған турнирді қалалық волейбол федерациясы мен ардагерлер кеңесі ұйымдастырды. Турнирге қатысушыларға Шымкент қаласы әкімінің бірінші орынбасары Қуаныш Асылов, бұрынғы оңтүстік Қазақстан облысының әкімі Зауытбек Тұрысбеков, Республикалық волейбол федерациясының президенті Ерсұлтан Бектұрғанов, Шымкент қалалық ардагерлер кеңесінің төрағасы Кенжехан Төребаев, қалалық волейбол федерациясының президенті Анарбек Орман Қуаныш Төлеметовтің өмірі жайлы естеліктер айтты. Қуаныш Төлеметов өзінің жанына серік еткен спорт түрімен ғұмыр бойы айналысып өтті. Волейболдың ардагерлер арасында кеңінен дамуына үлес қосты. Бүгін алаңда Қуаныш Төлеметовпен бірге бір командада ойнаған аға буын өкілдері өнер көрсетті. Алматыдан келдік. Командамызды алып келдік. Осы Шымкентте ағаларымыз бар, бауырларымыз бар. Осы кісілер барлығы атсалысып, Қуаншаға Төлеметовтің турнирін өткізіп жатыр 80 жылдығына арналған. Ас беріп, садақа жасап, садақа беріп, соның бәрі қабыл болсын. Ойын біз қазақ туғандарға аябай чоң рахмет айтамыз, ырашылық білдіреміз. Себеп дегенде организация вопросы, уйыштыру іштерінің Шымкенттің акимиятына, Шымкенттің еліне, жетекшілігіне чоң рахметімізді айтамыз. Қуаныш Төлеметовті еске алуға арналған халықаралық турнир 3 күнге созылды. Ақтық сында Алматы қаласы мен алаң иелері кездесіп, бас жүлдені алматылықтар жеңіп алды. Жүлделі 3-ші орында Қырғызстанның Ош командасы иемденді. Жеңімпаз команда 1 миллион теңге, 2-ші орын 700 мың теңге, 3-ші орын 400 мың теңге, ал 4-ші орын 400 мың теңге сыйақы алды. Сонымен қатар үздік атанған спортшылар да қаржылай сыйлықтармен марапатталды. Жүлдегерлерді Шымкент қалалық классикалық және жағажай волейбол федерациясының президенті Анарбек Орман және Қанат Қуанышұлы арнайы табыс етті. Енді бұл турнир дәстүрге айналатын болады. Жүлделеріңіз құтты болсын. Перизат Биназарқызы, Ілияс Жолдас, Диана Әлиқызы, жаңалықтар.